Армысыздар, бұл сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оның жүргізушісімен Айман Болатқызы. Бүгін біздің студиямызға Трансэнерго акционерлік қоғамы 2-ші желілік ауданының басшысы Жанболат Абенұлы Сарманов келіп отыр. Жанболат Абенұлы, студиямызға қош келдіңіз. Біз бүгін жылыту маусымына дайындық жөнінде әңгіме қозғаймыз. Жалпы енді қазір тамыз басталды, жаз аяқталуға жақын, және қазан айында қосылатын болса, демек 2 ай уақыт бар. Бұл уақыт жертөлелерін дайындап жатқандарға аздық етеді әрине. Бұл уақыт күрделі жөндеу жұмыстарына, сондықтан қазір бастан уақыт жоғалтпай осы жұмысқа кіріскендері абзал, солай емес пе? Сондықтан енді бүгін өзіңіздің учаскеңізде Сәңкібай батыр даңғылында орналасқан 159-ші үйге бардық, бірінші ғимаратына. Осы ғимараттың жертөлесін осы Трансэнерго қызметкерлері және бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері аралап көрді, қандай жағдайда екенін. Өзіңіз қарамағыңыздағы аудандағы үйлердің жылыту маусымына дайындығы жөнінде әңгіме қозғайық, және қандай қазір желілер, магистралды желілерде жөндеу жұмыстары жүріп жатса, ол жайын айтайық, және әлі қол қусырып қарап отырғандар болса, жұмысты тезірек бастағандары жөн. Осы жөнінде ескертейік. Олай болса, сөз кезегі өзіңізде. Өз ауданыңызға қатысты қазір қандай жұмыстар қолға алынған? Қазір 2-ші желілік ауданда дайындық жұмыстары толығымен жүріп жатыр. Ағымдағы жұмыстарды 95% орындадық. Реконструкция, теплосети, қайта жаңғырту жылу желілерін 4 объектте болып жатыр. Бұл 101-ші атқыштар бригадасы 7-ші, 5-ші үйдің ортасында 325 мм құбыр жылу желілері. Қазір 90% бітіп қалды жұмыстың. Сол 2-3 күнде сварклеу монтаждау жұмыстары аяқталуға тиіс. Одан басқа Вавилов көшесінде 159 жылу желілер диаметрі белгіленіп жатыр. Оның жұмыстарды жақын маңда, ол да жақын аяқталуға жақындап қалды. Және мына Абылқайыр хан көшесі 1-ші үйдің қасында 108 диаметрлі құбырларды алмастыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Оның да қазба жұмыстары мен демонтаждау құбырлар жұмыстары бітіп қалды. Енді монтаждар басталады. Жақсы болса, ол жұмыста қарқынды жүріп жатыр қазір. Осы бір оншақты күннің ішінде жақындап қалады деген ойдамыз. Бұлай 2-ші районның жылу желілері қысқа дайындығы жақсы жүріп, дайындығы бар да дайындығы бар. Және жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, осы 2-ші жылғы ауданның үйлерінің дайындық жұмыстары қалай жүріп жатыр деп. Соны айтатын болсақ, 2-ші жылғы ауданның аумағында 543 көп этажды үйлер бар, және 200-дей жер үйлер бар бір этажды. Сол енді үйлердің дайындығын біздің инспектор бақылаушылар жылым маусым аяқталған кезде оларға хаттамалар таратады. Сол хаттамаларда толығымен көрсетіледі, қандай жөндеу жұмыстары үйлерді жылу маусымына дайындау керек, қандай жөндеу жұмыстарын өткізуге, қандай іс-шаралар қолдану керек. Соның бәрін КСК-лар, кондоминиумдар және басқа да тұрғын үй басшылары алған хаттама бойынша жұмыс жасап, 15 сентябрьге дейін жөндеу жұмыстарын бітіріп, үйлердің ішкі жылу қамту системаларын, жүйелерін жылы сумен толтырып, соны жуып, шаят, гидравликалық сығымдаудан өткізеді. Соның бәріне біздің инспекторларымыз бақылаушы қатысады. Содан кейін оларға дайындық паспорттары беріледі. Жалпы енді әр жалпы қала бойынша мәселесі бар, үйлер бар ғой. Олар көбінесе жатақханалар, шағын отбасылық жатақханалар дейміз, бұлар ешқандай кондоминиумға, үй басқарушысына, пәтер кооперативтерінің қарамағында болмағандықтан, ол үйлерде көбінесе пәтер жалдап тұратын адамдар болғандықтан мәселе көп жертөлелерде. Қандай мәселелерді айтар едіңіз мысалы? Енді жалпы 543 үйдің 53-тейі қазір иелері жоқ үйлер, соның ішінде бір 15-тей өзіңіз айтып отқандай жатақханалар, жас семьяларға арналған жатақханалар. Сонда олардың иесі болмағандықтан жөндеу жұмыстары уақытында жүргізілмейді. Соның біреуі бүгін болған
Сәнкебай батыр көшесіндегі 159 корпус 1-ші үй. Енді жылу төмендегі жертөледегі элеватор тораптарына, жылу бергіш тораптарына су беретін жөндеулер ешқандай жүрілмеген. Енді ондай үйлерге әр үйден иесі болмағаннан кейін бір белсенді азаматтар шығып, өздері ұйымдасып, со тұрғындармен жөндеу жұмыстарын жүргізіп, жылды қабылдауға дайындаулар керек. Соған екі айдай уақыт бар. Бұл жұмыстың бәрі жүргізіліп жатқаны сол осыны халыққа ақпарат арқылы көрсету, дайындау жұмыстарын жүргізу үшін жүргізіліп жатыр. Енді жаңа айттық қой, төменгі жертөлесіндегі басқару, жылу басқару тораптары ешқандай жөндеуден өтпеген, жобаға сәйкес келмейді. Көп техникалық бұзулар бар, соның бәрін жөнге келтіру керек. Енді жаңа ол үйдің ыссы суы жайлы айтып кеттік. Ыссы су торабы жобаға сәйкес келмейді, тұйықталған. Сол циркуляция болмағаннан кейін өздері канализацияға суды ағызып, қолдан циркуляция жасап отыр. Ол сол циркуляцияны жасағаннан жылы судың көп көлемде канализация кетіп жатыр. Оны біз сатып аламыз. Сондай көп техникалық бұзулар кездеседі. Енді қазір көп тұрғындарымыз түсінеді, есеп құралдары, есептеуш құралдары орнатылады. Осы мәселе қалай жүріп жатыр өзіңіздің ауданыңызда? Есептеуш құралдарын қойдыру жүріп жатыр. Көп үйлердің тұрғындары соған келісімдерін бермейді. Енді жаңа біз айттық қой, бізде Технолинк дейтін фирма лизингпен сондай бір бағдарлама бар. Сол лизингпен қойып жатыр, оған дейтін халық көбісі келісімін бермей, кейбір үйлерге қондырылып жатыр. Қазір енді мынау бәрібір де үйлер қаншалықты дайын болмаса да Трансэнерго әр жертөлеге жылуды жеткізіп береді. Әрі қарай енді жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, мәселелері көп үйлер, жертөлесі дайын емес. Ол үйлер енді қалай жасау керек, не істеу керек? Енді біздікі сыртқы желілер, квартал аралық жылу желілер ғой. Сырттан біз жылу жеткіземіз, әрі қарай жылуды өздері қабылдап алып, халыққа тарату керек. Кондоминиумдар, КСК-лар. Енді иесі жоқ үйлерде ондай жұмыстар істелмейді екібастан. Соны біздің бақылау инспекторлары шығып, қадағалап, нұсқама қағаздарын жазып, жұмыстар жасады. Сіздердің міндеттеріңіз ескерту, айту, алдын ала әрине. Жанболат Абенұлы, әңгімеңізге рахмет. Бұл ақпарат біздің тұрғындарымыз үшін өте қымбат. Өйткені алда жылыту маусымы келеді. Алтай қыс болатын біздің Ақтөбемізде тоңып отыру тағы да болмайды. Сондықтан қазір бастан, егер реттелмеген жұмыстар болса, реттеп тұрғындардың өздері қимылдай бергендері дұрыс шығар. Жанболат Абенұлы, біздің студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап беріңізге үлкен рахмет. Алғысымыз шексіз. Алда да жаңалықтарыңыз болып жатса, күтеміз. Есігіміз әрдайым ашық. Еңбегіңізге жеміс тілейміз. Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап берген Жанболат Абенұлы Сарманов, Трансэнерго акционерлік қоғамының 2-ші желілік ауданының басшысы. Бүгінге осы, амандықта жүздескенше.